Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslüman bağırlar. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alıp gelen şariattın iman babındağı en negizgi bab kıyametke degen iman jayında söz kirispey etpekşimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün sözlerinde osı kıyametke degen imandı biraz koldanadı. Mısalı körşini silau mämilesi jayında da koldanganı mälim. Konağın silau mämilesi jayında da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem koldanganı mälim. Yani kim de kim Allah'a jäne kıyametke deyip aytadı. Allah'a jäne kıyametke iman keltirse. Osılay sözünü bastaytın өсет сөздер бар. Таңырқайсыз. Аллаға және дегеннен кейін жанында көбінесе қиямет тұрады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям да осы бапты қияметке арналған бапты өте көп ескертіп келген. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан сөздері бар. Мен және қиямет екеміз былаймыз деп екі саусағын саллаллаһу алейхи ва саллям бір-біріне қосып көрсеткен екен. Қияметтің ең алғашқы белгісі де осы екен. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламнан бұрынғы барлық пайғамбарлар осылай айтып кетеді екен. Қияметке жақын мақтаулы деген бір пайғамбар келеді. Деп айтып кетеді екен. Жұрттар енді оны әрқалай түсінер кезінде. Мақтаулы деп бұл кісінің есімі екенін қайдан білсін? Лақап шығар, жоғалды атақ шығар деп қойылар. Бірақ кейіншелік жұртқа мәлім болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның өзінің есімі мақтаулы деген сөзді білдіреді. Қиямет ғайып амалдардан. Яғни біздің иманымызға қатты әсер ететін нүктелердің біреуі. Құран-ы Кәрімді өзіміз оқимыз ғой. Ғайып амалдарға иман келтіру туралы. Мысалы, Бақара сүресіндегі алғашқы аяттар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райба фи. Енді алиф лам мимнің мағынасы бір Аллаға аян. Онан кейінгі аяттарда мына кітап күмәнсіз кітап дейді. Яғни Құран-ы Кәрімнің ішінде ешқандай күмән болмайды. Мұсылман адам Құран-ы Кәрімнен күмәндануы мүмкін емес. Немесе сондағы бір бұйрыққа, сондағы бір Аллаһ Тағаланы айтқанына. Бұл адамның иманын белгілейтін бір нүкте, біліп алыңыздар. Яғни егер сіздің жүрегіңізде күмән болатын болса, онда сіздің оқыған Құраныңыз дұрыс емес болды. Мысал құл қуаллан оқимыз, әлхамдын оқимыз. Егер сіздің Құранда деген күмәніңіз болса, онда сіз әлхамдыде де құл қуалла да күмәнданбағанымен ойыңызда бір қандай да бір сауал тұрса Құранға деген, онда сіздің оқыған Құраныңыз көмейіңізден төмен қарай түспейді, жүрегіңізге қарай. Астағфирулла, Алланың Пайғамбары саллаллаһу алейхи ва саллям қиямет белгілерін бірін осылай деп айтады. Қияметке жақын бір қауым келеді. Ол кісілердің ғибадаты сіздердің ғибадатыңызбен салыстырып болмайды. Сіздердің намаздарыңыз олардың намаздарының алдында ойыншық дейді. Қатты оқиды екен намазды. Маңдайларында түйенің тізесінде болатындай қалың біз тұрып қалады дейді. Анау сәжде қыла бергеннен бар ғой. Ойласаңызшы, қайсы біріңіздің сәждеңізден мысалы қатты тұрады. Ондай. Ол кісілерде қарапайым қара дағы емес, кәдімгі қалың ет болып қалады екен. Сәждесі соншалықты мықтылығы. Бірақ пайғамбарымыз айтады.
олардын окуган Кураны көмейинен ары карай бармайт дейт. Кур тилинде Куран. Имандан чыкканда садактан атылган октай зулай берет. Яны сонча намаз окуп туруп, сонча Кудайга сенем деп айтып туруп, динди сатуу, Кудайды сатуу деген оган дым болмай калат экен. Энди Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям осы қиямет бабында ғайып бөлімін айтқанда сол пайғамбардың жанындағы сахабалардан өміріне мысал келмей тұрып осы Құрандағы жоғарыдағы аятқа бір тоқталсам. Зәликал китабу ла райба фи худал лил муттақин. Тақва адамдарға тура жол бастауыш дейді. Мына Құран тақва адамдарды тура жолға бастайтын хидаят екен. Енді өзіңізге сауал қоясыз. Мен со тақвалардың жанында қайықтамын. Мен үшін де тура жолға бастайтын болу керек енді иншалла. Ондай болса, сол тақва адамдарды Алла Тағала суреттеп былай дейді. Әлләзина йуминуна бил ғайб. Алғашқы сипаты. Олар сондай ғайыпқа иман келтіреді дейді. Осы жерде көп адамдар өзіне көкейіне сондай жауап келер. Әлхамдулилла. Менде де ғайыпқа деген иман бар. Менде қияметке сенем. Қайта тірілетініме сенем. Қабірдегі азапқа сенем. Яғни қияметтегі айтылған сөздерге сенем дейді. Бірақ сол қандай болады деп ойланып көрдіңіз ба сол сенім? Мысал айтайыншы. Бір күні Омар көп адам мақтайды. Ал көп адам дінді Омар сияқты ұстансам екен, осы бір қатыгез мықты болсам екен деп өзіне бір тілек тілейді ғой кейде. Омардың да таяқ жегені болған екен. Бір күні Омар мешітке кіріп келе жатса, соңғы сапта әйелдердің сабында бір жігіт тұр дейді. Еркек тұрып алғанда әйелдердің саптарына. Содан ашуланған күйі көкіректен бір қояды ғой. Жерге жығат әлгіні. Сонан енді ойлайды ғой, енді қазір анау бір кешірім сұрама бір нәсіп бола мен ар жағы. Көп адам сөйтіп ойлар, бірақ әлгі жігіт орнынан тұрып айтты дейді: "Ей Омар, егер сен маған сабақ берем десең, бір нәрсе үйретем десең, осы менен, осы қылығың менен. Мен дымда үйренбедім. Ал егер сен өзіңнің мақтылығыңды көрсетсең, сенен де мақты Алла бар. Соның алдында жолыққанша" дейді. Соның алдында екеміз жолығамыз, көреміз дейді. Қараңыз. Алла ғайбияттардың бірі. Рас, Алланың жерде ізі бар. Оны ақылмен ғана табасыз. Бірақ Алланы көретіндеріңіз бар ма? Еститіндеріңіз бар ма? Сөйлесіп, тілдесіп, бір қандай да бір сезім мүшесі түсетіндеріңіз бар ма? Сонда иманды қараңыз қандай екен Омардың. Омардың жүзі сап-сары болды дейді. Со жерде қорқыныштан сүйтті да қолымды алып кешір, кешір, мені де соқшы деп қоймады дейді. Мен қолымды сілтедім да мен айттым ғой, Алланың алдында жолығамыз дедім дейді. Бізге оңай болатын шығар, бірақ Омардың халі ондай болмады. Омар сілесоқ күйінде имамға шықты, намаз оқып берді, аср намаз етті. Шам болды. Ол кезде де сілесоқ салбыраған күйі келді да намаз оқыды. Салбыраған күйі кетті. Құптан болды. Аяғын зорға сүйретіп басқан күйі келіп, шайқатылып тұрып намаз оқып берді. Сол шайқатылған күйі кетті намаздан. Басы төменде, жүзі сап-сары. Білесіз бе, о кісінің жүрегінде қандай сезім тұр? Мен Алланың алдында жолығам енді осы тірлікпен деп тұр. Мен енді Алла менен осы тірлігімен жолығам деп тұр. Да? Біз қазір адалдан да, арамнан да мал табамыз. Бірақ Алланың алдында осы тапқан малымызға есеп береміз десе, Құдай қаласа дейміз. Содан таң намазы болды дейді.
Таң намазында түрін қарасам, Омарда түр жоқ. Жүзі көк күмбек. Екі көз ісіп кеткен қып-қызыл. Зорға сүлдері қалған. Өзін сүйретіп алып келатыр дейді. Ана кісінің қалын көріп қатты қиналдым дейді. Айтқан сөзіме. Содан бардында, ей Омар, сенің құдайға деген сеніміңе куә болдым. Кешірдім деп айтты дейді. Яғни адамдардың сол кездегі пайғамбардың мектебін көрген адамдардың иманын қараңыз. Сол кездегі 15 жасар жігіттің ойын білгіңіз келе ме? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мешіттен шықты. Шығып келе жатқанда сол жерде 3-4-15 жігіт тұрды дейді ойнап. Саад ибн Аби Ваққас сынды жігіттер тұрды дейді. Сол жігіттердің жанына барып қалай таңды атырдыңыздар деп сауал қойды дейді. Кайфа асбахтум? Таң намазы ғой енді. Сізге осы сауалды пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қойса не дейсіз? Айтыңызшы. Альхамдулилла, Құдайға шүкір я Расулла, тамаша ұйықтадым, ұйқым қанды, енді құлшылыққа дайынмын. Немесе осыған ұқсас бір сөз айтасыз. Сол кездің жігіттерін қараңыз. Ғайыпқа, яғни көрмейтін нәрсеге иманды қараңыз. Я Расулалла, қалай таң ататын еді? Оң жағымда жәннат, сол жағымда дозақ болды ғой депті. Сезімді қарасаңшы. Оң жағында жәннатты сезіп, сол жағында дозақты сезе білуді қарасаңшы. Қазір бір адамға дозақ жайлы айтып берсеңіз, көзінен жасын сығып-сығып алады да, табалдырықтан әрмен аттағаннан кейін бала шағасын ойлап кете береді. Жәннат туралы айтсаңыз, қызығып-қызығып алады да, өзін үмітпен алдайды. Мен жәннатқа барамын иншалла. Жәннат маған бұйырып қойған Алладан, жазып қойған дейді. Өзінің амалына сүйеніп алғандардың қатарына кіре береді үйтіп. Халайық, Аллаға деген иман ондай болмайды ғой. Қияметке деген иман ондай болмайды ғой. Қияметке деген иман, қараңызшы, хасабу қабла ан тухасабу дейді. Хасибу қабла ан тухасабу. Омар радиаллаху анху айтады. Өздеріңді есеп қисаптарыңды жасап алыңдар. Есеп қисапқа кірмей тұрып. Қиямет күні есеп қисапқа кіреміз. Бірақ соған кірмей тұрып, мында өз өзіңіздің есебіңізді жасап алыңыз дейді. Күніге өзіңіздің нәпсіңізбен отырасыз ба сіз? Мен күніге айтып жатырым мен. Айда жылда бір емес, күніге. Өйткені өлім айтып келмейді. Өлім үлкенге де кішіге де, байға да кедейге де, әйелге де ерге де бәріне келеді. Құранда айтады, өлімнің дәмін татпайтын жан жоқ дейді. Сіз өлімнен қашып биік-биік жұлдыздарға жасырынсаңыз да соңыңыздан жетеді дейді. Дүниедегі ең ақиқат нәрсе сол өлім. Дүниедегі ең жақын нәрсе сол өлім. Дүниедегі ең ауыр нәрсе де сол өлім. Бүкіл дүниенің дәмін жоқ қылатын сол өлімнің зікірі екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қияметті өзінің жанына қосып айтқан себептері де осы еді. Бір сөздерін ойлап көріңізші. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні өзінің пайғамбарлық кезінде, алғашқы кезінде былай деп келеді. Халыққа келіп айтады. Ей халайық, мен сіздерге бір ескертумен келдім, тыңдаңыздаршы дейді. Жұрттың бәрі тыңдап тұр. Егер мен мына қырдың артында сіздерге жау шабат десем, қалай қарайсыздар дейді. Мына қырдың артында жау әскермен дайын тұр қазір. Таңға шабайын деп тұр енді, қазір кеш батты. Әзірленіңіздер десем, не дейсіз дейді. Сонда, ей Мұхаммед, сен жалған сөйлеп пе едің? Саған сенеміз ғой дейді. Сонда айтады,
Ondoy bolsa men senderdi odan da jaqın qiyametpen eskertemin. Qiyamet jaqın bolıp tur degende bir adam turıp, "Ey Muhammed, osınıñdı qoyşı" dep kelgen ters burılıp ketken eken deydi. Qaraңызшы. Paygamberimiz şınşıl bolğan paygamberimiz aytqanda jürekti qaraңыз, senbeudi qaraңыз. Adamın balasına Allah Tağala umutşaqtık bergen, beyğamdık bergen, sol üçün şığar. Allah Tağala Kur'an'da aytat, biz mına amanatı aspandarga da, jerge de ısındık. Aspanga da ısınat, osı amanatı, osı İslam, iman amanatın jeti qabat kökke ısıngan eken, jerge ısıngan eken. Bırak bular kabıldaudan bas tarttı deydi. Ya Allah'ım bizge salma mınlar seni. Biz sağan onsız da bağına koyayık. Bul amanatıngı kötermeyik dedi. Mına bizden basıp jürgen jer solay dedi. Bırak adam sol amanatı moynına köterdi. Öytkeni ol zalım ärin nadan edi deydi. Nadandığımızdı karanız. Tora yerden ölmeytindey jımış jasaymız. Zalımdığımızdı karanız. Aramdı, künanı körüp tursaq da, jüregimiz katkan güyinde sonu orınday salamız. Jüregimizde, kazırgı kezde əsiresi, jüregimizde küna jasaudun niyeti payda boladı. Mısalı, bir jigitter kölük jürgizet. Сөйтіп жүрегіне айтып қояды, мені қазір көліктің полициясы тоқтататын болса, пара бере салам дейді. Жүрегінде сол тұрады. Алдын ала күнәға ниет қылып қойғанда, күнә етуге ниет жасап қойған. Мен пара берем дейді. Қазір бір кездесіп қалса осы жол несі, жол сақшысы. Болды дейді, мен дайындап қойғанмын дейді. Bir jigit aytat. Osı uzakka mal tasitnem deyt. En mal degende ana sauda maldarı qoyın her türlü. Jemis şidegi bar, mata batası bar sonday. Sonday edi deyt. Sol şıqıp kele jatqanda janma bir uus aqşa qoyıp qoydım deyt. Osı qıynap bara jatsa berem qoy dedim deyt. Biraq lajı barınsa bermeyim, bermeyim de namazqan jigit. Bermeyim osı biz sıyaqta aytat. Joq, o bermeyim, men para qoy, jaman qoy deyt. Biraq qoyıp qoydım deyt da. Mümkün sırap kalar, mümkün kıynap kalar. Ana kalgan akşam körsetpeyin dep. Sol uzaktan jürüp esiktin aldına burulgan kezde älgi akşa esime tüstü deydi. Burulup kalarsam tausılıptı deydi da. Berip koyganda barlığı. Gördünüz ba? Niyet kıldınız ba? Allah orındap berdi. Küna jasauğa niyet etti da. Biz halayık. Paygamberimiz aytat. Kim de kim, kim de kim, Allah'a және қияметке иман келтірсе, көршісін сыйласын дейді. Kim de kim, Allah'a және қияметке иман келтірсе, қонағын сыйласын дейді. Сіз қонағыңызды сыйлағанда, Allah'a және қияметке иманыңыз үшін жасайсыз ба, әлде ұят болады мен ба? Жүрегіңізге бағып көрдіңіз ба? Білесіз ба? Сахабалар жүрегін тыңдайтын өздерінің. Мысал бар ғой, бір күні Омар отырса, енді мен қысқартып айтайын, сенің керуенің келмейтін болды деген сыбыс шыққанда үндемей қалыпты да, альхамдулилла депті. Тағы да отырғаннан кейін біраз отырғасын бір жігіт келіп, "Ей Омар, сен керуенің келетін болдау" деймін дегенде, тағы да ойланып тұрып, альхамдулилла депті. Сонда жанында отырған "Бұл қалай болды екен" десе, "Малын келмейтін болды" деген кезде жүрегімді тыңдадым дейді. Бір қалыпты соғып тұр дейді. Бәрібір да. Альхамдулилла дедім дейді. Бір уақытта біреу қуанышты хабар айтты дейді. "Ей Омар, малын келе жатыр енді." Тағы тыңдап көрдім жүрегімді. Бір қалыпты соғып тұр дейді. Альхамдулилла дедім дейді. Қараңызшы. Халайық Адамдар қияметке деген үміті осылай болған. Ғайыпты көрмей тұрып иман деген сондай. Оң жағында жәннат,
Сол жағында дозақты көріп тұратындай болады. Адамдар Құран оқығанда төбеден періштелер ұмтылған оларға. Білесіз ба? Адамдар қияметтен қорыққаны сонша өздеріне бұйырып тұрған малды тастап кеткен. Қияметтен қорыққаны сонша артық мал жеуден барынша тыйылған. Бір күні Омар радиаллаху анх өзінің Мысырдағы уәлиі сайлап қойған уәлиі Амрды бір зиярат етіп көрейін деп Мысырға келеді. Қаланы аралап болып, ол кісінің отырған жеріне келіп зияратқа келсе, бұл кісі ассаламу алейкум, уалейкум ассалам, көрдіңіз бе Мысырды? Міне жағдай, міне жағдай деп айтқанда, сен өз үйіңе бізді апармайсың ба дейді. Енді Мысырдың әкімі ғой. Сонда жарайды дейді. Алып барып көшелермен бара жатырмыз. Қиылыс-қиылыс көне бұзылған, бұзылайын деп тұрған бір қабырғалардың жандарынан келе бере со жерге бұрылып кірдік дейді. Сол үй Мысырдың әкімі. Қазір бір жерде бір қарапайым бір дүкенде дүкеннің егесі болсақ, қымбат киім киіп, астымызға қымбат көлік мініп шыртиып шығамыз. Ондай болмаса болмайды. Сонда үйіне кірдік дейді. Кірсек, бұрышта қазан тұр дейді ауланың. Қазанның бетіндегі шаңы бір елі болады дейді. Ай, немесе соның төңірегінде қайнамаған дейді анау қазан. Бізде қазан қайнамақ түгіл, үйге қап-қап картоп, сәбіз алып қоямыз. Бір айлық тағам алып қоямыз. Ол азайса болмайды, қарнымыз ашып. Үйде бар, бірақ ондай жоқ та бізде. Қанағат жоқ. Пайғамбарымыз күндік тағамын сұрап отырған, таңертең тұрғанда айтады екен, «Я Аллахым, маған бір күндік тамағымды берсең болды» дейді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір хадисі құдысы бар. Алла Тағала айтады екен, «Ей пендем, мен сенен бір күндік намаз сұраймын, бірақ күндік намаз, ал сен менен бір айлық тағам сұрайсың ғой, ұялмайсың ба» деген екен. Біз Құдайдан бір айлық емес, бір жылдық жинаймыз қамба-қамба қылып. Бірақ Алла бізден бір жылдық намазыңды оқып бер деп жатқан жоқ. Сол бір күндік намазын жарыта алмаймыз кейде. Соның өзін таң намазына ұйықтап қалып, көзімізді уқалап ұялмай тұрамыз соны Алланың алдында қарауға. Сонда Омар айтады, әлгі кісінің үйіне кірдік. Кірсек үйі жұпыны, табаны, едені үйдің лай жағылған, лайдан. Үйдің бір бұрышында тулақ жатыр дейді. Сиырдың терісін сойып қатырған, жаңалдегі тұздап немесе топырақпенен басып қойған бір тулақ жатыр дейді. Сол төсегі. Әйелі де сонда, өзі де сонда жатады. Болды, басқа төсек жоқ. Ал үйдің басқа бұрышында бір кішкентай ғана нан салғыс ыдыспенен май салатын мес тұр дейді. Сол екеуін алдымызға қойды да, мен сіздерге таза су алып келейін деп шығып кетті дейді. Сонан не керек? О кісі таза су алып келгенде Омар қақпақты ашып қараған ғой. Ішінде 4-5 күндік қатқаннан бар да. Е, май бар шығар деп ашса, май жағылған ыдыс бар, май жоқ бірақ. Содан әлгі кісі келіп, келіңіздер дегенде, алыңыздар десе, ей Амр, күнің қалай десе, мынаны қалай жейтін болдық дегенде, қалай жейтініңіз не? Мына наннан аласыз, мына майды кішкентай ғана жақсаңыз жұғады, соны су қосып ішесіз деген екен. Сонда Омар көзіне жас алып айтады, ей жігіттер, сендердің арқаларыңда ғой дүние мені жеңе алмай жүргені. Сен сияқты жолдастарым, сен сияқты бауырларым жанымда, жанымда жүргесін ғой, дүние құрғыр мені жеңе алмайтыны дейді. Алидің әйгілі сөзі бар. Былай дейді Али, ей дүние, әрмен кет ары менен, әрмен тұр. Мен сені 3 рет талақ еткенмін, менен аулақ жүр дейді. Біз, ей дүние, менің жаныма келіп жүр дейміз.
Біздің үйге кірсең шықпа басқаның үйіне. 3-4 күн деп қонып кет, жылдап жатсаң қонақ боласың дейміз. Ең жақын бауырым бол дейміз. Сол құрғыр тиін үшін адамдармен абырой төгеміз. Адамдарменен таласып намазымызды қаза етеміз. Алла Құдайды ұмытып, дүниенің соңына түсіп, астағфирулла адамның сыртынан тіл де тигіземіз. Керек болса жұдырық та көтереміз. Қиямет деген қандай болады білесіздер ма? Оның белгілері бар екен. Қашан болатыны Аллаға мәлім екен. Кейбіреулер айтады ғой, кейбір білгіштер 2012-де қиямет болып қапты дейді екен. Күнін ішін айтып беретіндер бар. Білесіздер ма? Мұндай келетін білгіштердің нешеуі өткен дүниеде, әлі нешеуі өтеді. Қожекеңнен, Қожа Насырдан біреу әзілдеп сұрапты. Қожеке, қиямет қашан депті. Сөйтсе, қай қияметті айтасың деген екен. Сөйтсе, әлгі адам мазақтап, қарқ-қарқ күліп, а, Қожеке, қияметте бөліне ма десе, қалай бөлінбесін? Өзің өлсең қияметің басталды ғой. Кіші қиямет. Ал жұрттың барлығы тоқтағанда тіршілігі ұлы үлкен қиямет болады деген екен. Қараңызшы, бізге өлім соншалықты жақын ғой. Білмейсіз сіз қанша өмір сүретініңізді. Бір ғалым айтады, түс көрдім дейді. Түсімде жаналғыш періштені көрдім дейді. Енді ойлаңыз. Кімді көрсең, соған тиісті нәрсесін сұрайсың ғой. Әншіні көрсең, ән айтып берші дейсің. Бишіні көрсең, би билеші дейсің. Ақшасы бар адамды көрсең, ақша сұрайсың. Молданы көрсең, үкім сұрайсың. Ал өлім періштесін көрсең, не сұрайсыз? Бәрекелді. Қашан өлем деп сұрайсыз ғой, дұрыс па? Дәл осы сауал келді дейді. Бірден тіліме келді. Сөйттім да, мен сауалым бар еді. Иә, қашан өлем? Сөйтсем, үндемей маған қарады да, 5 деп көрсетіп кетті дейді. Шошып ояндым дейді. 5, 5 күн ба? Сағат шығар, минут шығар, жыл ма? 5, бұл не болды екен деп, ұстазыма жүгірдім дейді. Бара алдына отырып, маған уақыт бөліңіз өтініш. Қатты қысылып тұрмын. Не болды? Түсімде өлім періштесін көрдім. Жан алатын. 5 нәрсе көрсетті де кетті мен сауалыма. Қашан өлем деп едім. Дегенде ұстазым күлді дейді. Құранға үңілмедің ба? Жауабын табар едің ғой. Құранда Алла айтқан, адам 5 нәрсені білмейді. Жаңбыр қайда жауатынын, жүкті әйел ұл бала туа ма, қыз бала туа ма, оны да ертең не рызық несібесін, қайда барып жерленіп, бақытты ма, бақытсыз емес па, оны да білмейді деген. Яғни қараңызшы, өлім періштесінің көрсеткені 5. 5 ғайып нәрсе. Мұны ешкім білмейді Алладан басқа. Яғни мен қашан өлем? Білмеймін, Алла біледі. Мына 5 ғайыпты өзің оқыған шығарсың деген екен ғой. Ең жақын нәрсе өлім. Онда ең жақын нәрсе қиямет. Қиямет, иә. Өлген кезіңізде білесіз ба жан қалай шығатынын? Осы уақиғаны, осы ұзыннан ұзын уақиғаны Имам Тирмизиден басқа сахих кітаптарының барлығында осы 6 кітаптың 5-еуінде риуаят етілген. Енді қазір кейбір жігіттер осы хадиске қызыққандар 12 кітапқа шейін алып барады. Бұрын 19 кітап еді, сахих тис аят, қазір 12 болды дейді. Жоқ, мен 6-ауын айтамын, классиканы айтып жатырмын. Сол 6 сахихтың ішінде Тирмизи ғана бұл хадисті ұзындығынан келтірмейді. Қалғанының барлығы келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір қабірдің жанына бара салып шошып түсті дейді. Сөйтіп
Әр бір адам қабыр азабын көруші деп басын шайқады дейді. Сөйтіп әңгім айтты дейді. Адамға егер жақсы болса, Алла Тағала жан алғыш періштелерді дайындайды екен да, айтады екен. Жәннаттан барып дайындалыңдар деп. Сонда жан алғыш періште жанына біреуін ертіп, жәннаттан оған кебін алады екен. Жәннаттың әтірінен оған себеді екен. Сөйтіп жаны үзілетін адамның көз ұшына келеді екен. Қалай көз ұшында көрінді, алдында пайда болады дейді. Алдында пайда болғасын жан аяқтан бастап шыға бастайды. Сол жанды алудан бұрын екі періште келіп, өте көркем суретте аңқыған жәннаттың әтір иісіменен келіп, «Ей, қош болған жан, Алла сенен риза болушы ғой, сені өзіңнің риза болған егең шақыруда, жәннатқа шақыруда» деп көркемдік пенен жанын алады дейді. Біреулер айтады, сол жанын алғанда адам әсем алманың исін искейді ғой деп, дәл осылай жан шығады да кетеді екен. Бірден менен болды. Содан жан қолына тиісіменен ол періште жібермейді. Ұстаған күйі жәннаттың кебініне кебіндеп көкке көтеріле жөнеледі екен. Көкке бара жатып аспанға көтеріліп баратқанда періштелер жолығады дейді. Тоқтай қалып, мына қандай керемет иіс, мына не деген көркем жан, кім екен бұл десе, дүниедегі ең сүйікті аттарымен атайды дейді. Кім болушы еді? Бұл пәленшенің ұлы төленше деген жігіт, азамат, Алланың құлы, сәжде етуші, жұмадан қалмайтын мешіттің сүйікті қонағы болатын, оразаны қатты жанына жақын тұтып, садақаны аямай беретін пайғамбардың соңынан еріп қажылыққа барған, сол көштен қалмайым деп жанын осы Алланың жолында салған осындай құрметті жан дейді екен. Ондай болса, тезірақ ризалығына жетсін деп дұғада дұғадай сәлем айтып қалады екен дейді. Осылай жеті көк аспанды асып өткеннен соң Алла Тағала бұған айтады дейді. Ей, көңілі қош болған жан, мен сенің күнәңнің барлығын кештім. Енді дейді екен, мына кісіні қайтарыңыздар. Қабірінен өз орнын жәннаттағы көрсетіп қойыңыздар. Жәннаттың иісінен толтырып тастаңыздар бұл кісінің қабірін. Нұрды жанына үйіп жарық етіп, жанына өз амалын сергетіңіздер дейді екен. Содан қабірге қойылғанда жанына бір көркем реңді келген кісі пайда болады екен. Сөйтіп әдемі көркем мінезбенен сәлем беріледі. Алланың саған нұры жаусын, міне сізге жәннаттың көретін орныңыз, сізге жәннаттан терезе ашып қойдық дегенде, ал сен кімсің дегенде, ол кісі айтады дейді, мен сенің қайырлы амалыңмын. Енді сенің жаныңда серік боламын, қияметке дейін жаныңда қаламын дейді екен. Ал егер жанын сол жаман адам болса, жәннаттан емес, дозақтан кебін алады екен. Дозақтың сасық суларынан әптен батырып, іріңдерінен батырып себеді екен оған. Сол алған күйі алдына келіп, көз ұшында пайда болады дейді. Қалай көз ұшында көрді, алдында пайда болады дейді сол екі періште. Тұра салады екен да, жанына келіп, бері шық дейді екен. Жан құрғыр ананы көреді. Не деген қорқынышты суретте екеуі келіп тұр. «Уәннәзиәти ғарқа» деген Құранда аят бар. Аямай суырғанда бір жылып тұрып суыратын періштелермен ант деп айтады Алла. Кәдімгі қатты ағашқа зең басып тот басқан қисық-қисық шеге қағыңызшы, сөйтіп тұмсығын қайырып тастаңызшы, енді соныменен
Тартыңызшы әлгі шегені жылам деп күшпенен. Қандай шиқылдап тұрып ауыртпашылықпен алынады. Дәл осылай жан шығып баратқанда дененің бар жағына жармасып тұрмысады екен дейді. Адам деген қатты ауыртпашылыққа кетеді дейді. Ол ауыртпашылық кейбіреулер айтады. Мына дүниенің бүкіл азабын жиғанда соның бір бөлімі ғана болады дейді. Мына дүниенің бүкіл азабын жиғанда жанның шығар азабы одан қайда жоғары болады дейді. Содан жанын қалай алды, солай кебінге салады екен де көкке көтеріледі екен. Көтеріліп баратқан періштелер мұрдын басады дейді. Мына қандай нәрсе мынау келе жатқан? Қайдан ғана бұл нәрсені көтере қойдыңыздар? Дегенде бұл Алланың қаһары тиген сондай бір жаман құл деп жердегі ең жаман есімдермен айтады дейді. Бұл зинақор, парақор, өтірікші, жалғаншы, суайт. Жамандыққа назар салып, жамандыққа құлақ салатын, жамандыққа аяқ қолын итермелеп, ойының бәрі, ниетінің бәрі бұзылған, сондай құдайдан безген жан дейді екен. Содан көктің барлығын, қақпаларын осылай ашып барғанда, Алла Құдай ашуланып, қарсы алып, бұған бұйрық береді дейді. Дозақтағы орнын көрсетіңдер бұған. Дозақтағы бүкіл жаман иісті осының қабіріне толтырыңдар дейді екен. Содан бұл екеуі алған бойда қабірге алып келіп лақтырады дейді. Қабірге қалай түседі, жанында түрі қорқынышты, жанында болмақ түгіл тұра алмайтын үстінен жаман иіс аңқыған мінезі, адам шыдамайтын сөзі боғауыз лағынет тола бір жан жанында пайда болады. Тұра салып, мен сенің жаман амалың едім, екеміз қияметке шейін рахаттанатын болдық деп қарқ-қарқ күліп қарсы алады дейді. Солақ екен Таялиси былай деп сол риуаятты жалғастырып айтады. Солақ екен алдына екі періште кіріп келеді дейді. Қолдарында күрзі болады дейді. Мүнкар мен Накир бұл екеуі. Әлгі күрзіменен тауға соқса, тау құм болады екен. Сол күрзіменен көтеріп тұрып, Раббың кім дейді екен. Сонда Аллаға сенбейтін адам, ах, ах, кім еді? Тілімнің ұшында тұрғаны не дейтін еді? Не дейтін еді дей бергенде, күрзіменен бір қояды. Топырақ боп шашылып кетеді. Бұл дауысты жын мен адамнан басқаның барлық жер бетінде естеді дейді. Халықта сөз бар. Дәрет сындыра алмай қалған атты қабірстанның жанына апарып айналдырады екен. Сонда әлгі ат бишара дәреті кетіп қалады дейді. Бірақ біз қабірге қанша барамыз да? Бірақ құлағымыз керең, көзіміз соғыр ғой, соны көрмейміз. Ал егер ол адам жақсы адам болса дейді, басқа риуаяттарда айтады, жанына жақсы амалы пайда болады екен, бас жағынан келсе намаз келеді дейді. Шах Уалиулла Дихлауи өзінің кітабында сөйтіп жазады, Худжатуллах аль-Балиғада. Бас жағынан келсе намаз тұрып айтады екен, кешіріңіздер, сізге бұл жақтан жол жоқ. Басқа жақтан айналып келіңіздер. Содан оң жағына келе берсе ораза тұрады дейді. Тоқтаңыздар. Сіздерге бұл жақтан да рұқсат жоқ. Кетіңіздер. Сол жағынан келеді. Садақасы шығады екен. Тоқтаңыздар. Бұл жақтан сіздерге жол жоқ. Тек аяқ жақтан сол пенденің рұқсатымен ғана, жақсы мәмілемен ғана келе аласыздар дейді екен. Қысылғанынан кіретін тесік таппағаннан Аллаға жалбарынады дейді. Я Аллахым, бұл қалай болғаны сен бар сұра дейсін, біз сұрай алмадық дегенде, пендемнің ризалығын сұрап барып сұраңдар дейді. Содан екеуі келіп, аяқ жақтан келіп, көркем суретпен келіп, ей Алланың риза болған құлы,
Біздің де өз міндетіміз бар. Соны атқаруға рұқсат ет. Сізді қинамаймыз. Сізге білетін сұрақтарыңызды қойып, Алланың алдындағы иманыңызды көріп кетеміз дейді. Содан рұқсатына кіргенде, Раббыңыз кім? Алла. Дініңіз не? Ислам. Сізге дінді алып келген әлгі кісі кім? Мұхаммед алейхиссалам. Пайғамбар ғой ол. Жаным құрбан болсын. Бәрекелді. Кітабыңыз не? Кітабым Құран. Алланың сізге амандығы болсын. Қияметке дейін сізге ризалығы жаусын. Жәннаттағы орныңызға тамашалап, осылай жақсы амал серігіңізде болсын деп кете барады екен дейді. Әрбір адам басына осыны көрмей, басқа жол жоқ. Е ақ боласыз, е қара боласыз. Ортасында ала болу жоқ. Бір адамның жүрегіне иман менен кәпірлік кірмейді. Е иманды боласыз, е кәпір боласыз. Пайғамбарымыз айтады. Қиямет және мен екеміз былаймыз деп көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам Миражға шыққанында Қиямет қалай басталатынын да, ол қалай болатынын да, көк пен жер қалай төгіліп, басқа көк пен жерге алмастырылатынын да, махшарға қуылатынын да, жәннат пен дозақты да бәрінен хабардар болып келеді. Келген бойда басын шайқап, «Я Алла, дозаққа ең көп кіретіндер әйелдер екен» деп басын шайқаған дейді. Бір адамды көрдім. Қияметте өзінің тілі ар жақта салбырап жатыр. Соны жинай алмай жүр, өйткені қияметте адам тығылысып тұрады. Біреуі оның тілін мұжып езіп тұр, ар жағында қаны ағып атыр шапшып. Бірақ айтуға тіл жоқ. Жұрттың бәрі соның тілінің үстімен мұжып езіп жүр. Жинай алмай тілін тартып жүр әлгі адам. Сонда біреу сұрады, «Я Расулалла, бұл қандай ауыр ет, кім екен бұл» десе, сөз таситын, ғайбат айтатын адамдардың жазасы еді бұл дейді. Басқа біле тілден дейміз. Ана пәленше қалай десе, ол бидат чик қой. Пәленше ше, ол анандай чик қой, мынау ше, ол мынандай мик қой. Ат қойғанда жан салмаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламнан ғайбат туралы сұрағанда пайғамбарымыз айтады. Бұл ғайбат дегеніміз адамды жек көретін, өзі ұнатпайтын сипатпен сипаттау дейді. Сонда бір кісі тұрып сұрайды, «Я Расулалла, егер менің айтқан сөзім сол кісіде шынымен ақ болса, ол қандай болды» дегенде, сол болса, сол ғайбат. Ал егер болмаса, ол жала болады дейді. Біреулер айтады, дінді таңдағандай өзі менікі ғана дұрыс дейді. Жұрттық іше, жұрттықынде шаруасы жоқ. Я Аллай, өзіңіз қараңызшы, ертең өлетініңізді білмейсіз, несібіңізді білмейсіз, жәннат па, дозақ па орныңызды білмейсіз, бірақ басқа адамды күндеп, оны төмен санайсыз. Ал пайғамбар айтады, қай бір адамның жүрегінде тәкаппарлық болса, жәннат түгіл жәннаттың иісін иіскемей кетеді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам қолынан кім тартса соған баратын. Қолын амандасқанда әлгі адам алмаса алмайтын. Бір күні пайғамбарымыздан бір адам дөрекілікпенен иығының шапанын тартып тұрып, «Ей Мұхаммед, мына олжалардан бізге де берсейші, әкеңнің малы емес қой» деп сұрағанда пайғамбарымыз жымиып тұрып, «Пәленше, мына кісіге мал бөліп беріңдерші» деп бұрылып кете берген дейді. Сіздің иығыңыздан тартпақ түгіл, сол кезде айтады, тартқан кезінде тонының жағасы пайғамбарымыздың мойнын тартып тұрып қызартып жіберді дейді. Қызыл із қалдырғанда, сіз бізге із қалдырмақ түгіл иығымыздан қаттырақ түртсе, көзіміз адырайып, қасымыз кекірейіп, тіліміз бұралып шыға келеді теріс бұрылып.
Не дейміз? Қарасаңшы, осы пайғамбардың үмметі ма? Осы пайғамбардың соңынан ерем деген адамның сөзі ма? Бір кісі айтады, мені ата-анам намаз оқыттырмайды, не істеймін дейді. Халайық, сіз сол намаз оқудан бұрын ата-ананың қадірін білдіңіз ба? Қолынан сипап, намаз оқығаннан бастап өзгердіңіз ба? Құранда айтады, инна салата танха анил фахшай вал мункар дейді. Мына намаз ұятсыз және Алланың қайтарған істерінен қайтарады дейді. А қазір ше кейбір жігіттер кезінде бұзық болып теріс жолда жүрген. Әптен сол жолымен секіріп жүріп енді намаз оқиды. Намаз оқығанын қайтесіз. Сол жолын, сол баяғы боғауызын, сол баяғы сөзі мен тілін, мінезін тіпті жүріс тұрысында өзгертпеген. Ал енді ойлаңыз. Сол адам менен Құдайға мүлде сенбейтін, Құдайды танымайтын адам екеуін қойып қойсаңыз, өмірін салыстырсаңыз, айырмасы сонда тек оқыған намазы ғана ма? Одан басқа дымы білінбейді ғой, ойлаңызшы. Е сөзінен, е өзінің көрінісінен, е болмайтын болса мінезінен намазға екенін білмейсіз. Ұялмай боғауыз сөйлеп, ұялмай кісақысын жеп, ұялмай арамдыққа алшасынан басып жүре береді. Соңында қорыта айтатынымыз халайық, бұл қияметке деген иман бабының кіріспесі еді. Иншалла келесі сабақтарымызда сол қияметтің белгілеріне тоқталамыз. Бізде халықта мөңке би деген кісі өткен. Сол мөңке бидің айтқандарын оқығандарыңыз бар шығар. Асан қайғының айтқандарын оқығандарыңыз бар шығар. Оқымасаңыздар оқып көріңіздерші. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистерін бірме бір теріп айтқан сияқты болады, таң қаласыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің сол қиямет туралы белгілерін көптеп айтқан. Ғалымдарымыз мұны екіге бөледі. Кубро және суғро, үлкен белгілері және кіші белгілері деп. Үлкен белгілері ол енді тағы бір арнай сабақ болар. Ол бесеуақ. Даджал, Махди, Иса, Яджуж Маджуж және күннің батыстан шығуы. Ал қалған белгілердің барлығы кіші белгілер дейді. Кіші белгілер пайғамбардың өзінің келуінен басталады. Пайғамбар келіп қойды. Яғни қияметтің белгісі болды. Базар жақын болды бір-бірімізге. Уақыт тар болды. Пайғамбарымыз бір хадисінде айтады. Бір жылың бір айдай, бір айың бір күндей, бір аптадай, бір жетің бір күндей, бір күнің бір жапырақ жанар уақыттай болады дейді. Өзіңіз ойлаңыз. Біреу сізге бір сағат тоса тұршы десе, оңай тосу. Білесіз ба? Отырып телефоныңызды анаменен бір ауыз сөз сөйлесеңіз, бір сағат деген зыр ете қалды. Күніңіздің зулауын қарасаңызшы, аптаның күнін кейде ұмытып қаласыз. Бүгін қай күн еді десеңіз, бір апта жығылып асып кеткен болады. Айлап өтетіндер болады, соны білмейтіндер болады. Жылдап өткенді сезбейтіндер болады. Қашан аға намаз оқисыз десе, 40-қа толғанда дейді, 50-ге бара жатады. Енді қашан 50-ге кеп қалдыңыз ғой десе, білмей қаппыз ғой 10 жыл өткенін дейді. Біреулер айтады, 60-ға 3-ке келгенде барып намаз оқиым дейді. Сөйтіп 63-ке келгенін арақ қойып тұрып тойлайды. Не болды екен бұл аға десеңіз, пайғамбар жасы ғой бұл дейді. Ал пайғамбар жасында бұл арағыңыз қалай болды екен? Бұл жасқа келгенде намазбенен, көркем ақ сақалыңызбенен, жұртқа айтатын насихатыңызбенен қарсы алмайсыз ба десеңіз, басын төмен салбыратады. Елі қасы болған кісілердің мінезін қараңыз. Мен әлі кішімін ғой деген керемет мода алған сөзі бар. Айтады, қалайсыз десе, мен әлі жасым кішкентайлау, енді әлі 40-тамыз, жаспыз әлі. Қанша 50-деміз ғой дейді, жаспыз. Неге? Алда ағаларымыз бар, 60-тағы, 70-тегі дейді. Сол кісілер бата берсін, сол кісілер Құран оқысын дейді. Бір күні осылай жүріп-жүріп өзі 70-ке келгенде алдына қарап қалса ешкім жоқ та. Өтіп кеткен барлығы.
артына қарап қалса, бәрі оған қарап тұр. Бата беріңіз енді. Не дейді? Құдай қабыл етсін, не дейміз енді? Баяғы ұстаған ұстақанның әңгімесін айтады. Не деп қояйық енді деп. Өйткені көргені жоқ та өзінің. Е көрсетері жоқ. Тағы жастарға айтады. Қазіргі жастар бұзылыпты. Не болды аға? Қараңызшы, бір-бірін соғады, бір-бірін жауыздай қырады. Арағында, нашасында бел жоқ, сөз жоқ, е уәз жоқ. Қыздарды қараңыз. Иман жоқ түрлерінде, нұр жоқ деп айтқанда жан салмайды. Жақсы екен, онда аға бір насихат айтып жіберіңізші. Көргеніңіз көп қой десе, басын қасиды. Айтатын әңгімесі базарда сыр неше болды екен? Өткен базарда қой мыншадан еді, биыл қымбаттады ау деймін. Немесе саясат айта бастайды. Ана пәленше деген президент орнынан түсіп қапты. Мына адам өліп қапты. Мынау сайланайын деп атыр. Оны емес, мынаны сайлау керек. Мен білемін, мына жерде жеп қойғанда ішіп қойған дейді. Бірақ қарасаңыз өзінің өмірінде е атқарғаны жоқ, ел жұртқа насихаты жоқ. Артына қараса ұялатын, алдына қарауға мүлде шамасы жете алмайтын, тек екі көзі табанының астында болған адамдар ғана қалды. Ал Құранда айтады, екі көзі табанының астына қарап жүретін адам ба, жоқ басын көтеріп, алға қарап жүретін адам ба тура жол табатын. Ертеңімізге қарап жүрмейсіздер ме деген мағынада Құранда келеді. Ертеңіміз қиямет. Істеген ісіңізден халайық пайғамбарымыз айтады. Жастығыңыздан, осы өміріңізден, күш қайратыңыздан, берген Алланың несібесінен, Алла Тағаланың сізге атаған жақсылықтарынан, өзінің мойныңызға салған бұйрықтарынан сұраласыз. Жауабыңыз дайын ба? Пайғамбарымыз айтады. Ең жақсы мұсылман жастыққа басын қойғанда, жастығының астында өсиеті жатқан адам. Алла осы жігітті өз мейіріміне бөлесінші, қандай тамаша еді деген сөздері бар. Жастығыңыздың астында өсиет бар ма? Қарыздарыңызды төлеуді ойлайсыз ба? Халайық өлім бар ғой. Ахирет хақ қой. Анық болады ғой. Онда неге ойламаймыз? Неге сол қияметке деген дайындығымызды мына жерден жасамаймыз? Егер сіз бір ұзақ жолға дайындалсаңыз, қалай дайындаласыз? Мысалы осы Шымкенттен сізге айтып жатыр. Сізді Америкаға шақырайын деп еді қонақ етіп. Келіңізші десе, болды мен дайынмын деп шығып кетесіз бе есіңіздің алдынан? Жоқ. А? Дүкенге барасыз. Анда күн суық шығар, жылдау нәрсе алайын. Күн ыссы болса, мынадай нәрсе алайын. Киіне бастайсыз. Бір уақытта аяқ киімге кетесіз. Іш киімдер, ақшаңызды дайын десе, онда жүргенде бір тиын-тебен керек болады. Андай алам, мындай алам. Сосын онда жолығатын адамдар болады, оларға да сыйлық алайын. Деген сияқты дайындықтар көресіз, е? Ол бірнеше күндеп те созылып кетеді. Бірақ ол мына тұрған Америка ғой, білесіз ба? Мына тұрған Америка. Ал қиямет одан жақын. Өлесіз болды. Сонын сонсыз Америкаға қаншаға барасыз? Көшуге бара жатсыз ба? Жоқ. Бірнеше күнге қонаққа баратсыз. Сіздің ана жүгіңізге қарай қанша уақытқа баратқаныңыз білуге болады. Егер ана сөмкелеріңіз көбейген сайын аямай айта бересіз, бір айға баратсыз ау деп. Дұрыс па? Ал қияметке қанша сөмке дайындадыңыз? Қанша сөмке? Өйткені мәңгілік қой, халайық. Мәңгі қаламыз, болды. Үзілді ма жан? Болды. Қаласыз. Қайту жоқ. Кері жол жоқ. Қанша сөмке дайындадыңыз? Қанша жүк тасыдыңыз соған қарай? Соны ойладық бекен. Ұзын сөзін тобықтай түйін, халайық. Қияметке деген иман мұсылманның жүрегінен шықпай тұратын. Жанында, жан дәптерінде,
Телефонын ашса телефонунда, кыяметин дойла, үйүнө кирсе эсигинин алдында, эй Аллага жолугасың кой деген сөздөрдү жазатын нагыз иманын да кыяметинде ойлаган адамдын истеринен экен. Алла Тагала бизди амал эттин. Амал эткенде де кайырлы амал этип, жаман амалдан кашатын, өзүнүн ризалыгын издейтин өзүнүн сүйүктүү кулдарынан эте көрсүн деп тилекте кала беребиз. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирук ва атубу илейк. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ла илаха илля ху аль-маликул куддус. Негизи бар го, халыкта талас бар да. Бірақ сол таласты баяғыда жеңетін біз. Бізде қазақта би жоқ деп. Өйткені қамажайда кешегі Брусиловский шығарған. Осы кешегі. А мынау енді ана жұрттың билеп жатқан анау қара жорғасы, ол негізі Алтай халқының бір бақсыларының би. Ол бір халық би емес. Бақсы деген кім білесіз ба? Ол жын шақыратын адам. Сол жынын шақыру үшін аяқ қолын қисайтып секіретін зат та. Сол от баса, су баса, әйтеуір секіріп жүр жынын өзіне келтіріп алады. Кәдімгі сол кісінің бейін алып алған. Ал бізде, мысалы өзіңіз оқып көріңіз. Мысалы Ыбырай атамыздың очерктерін оқып көріңізші тарихын, сол кісінің заманын. Жастар би билепті деген сөз жоқ та таба алмайсыз. Жыр айтады, сөз жарыстырады, жаңа неше түрлі ойын ойнайды. Бірақ би билемепті. Біздің қазекеңде бұл нәрсе бізге ше негізі қанымызға жат нәрсе еді. Енді амал жоқ жұрттан қаламыз ба деп біреуін бір нәрсені ойлап таптық енді. Жарайды. Ал біздің шариғатымызға келгенде енді билейм десеңіз билеңіз өзіңіздің келіншегіңіздің алдында. Келіншегіңізді билетіңіз, балаларыңызды билетіңіз. Бірақ біздің дінде енді музыканы жақсы сүйе бермейді. Абай атамыз айтады ғой, әннің де естісі бар, есері бар деп. Сол билететін ән көбінесе есер ән. Есті әнге билемейді. Е болмайтын болса, сізге бір Абайдың бір әдемі бір шумағынан айтыңыз. Шәкәрімнің, Мағжанның бір керемет бір сөздерін айтсаңыз, сіз билейсіз ба? Жоқ, бір термин айтып берсінші сізге да. Мұсылман болып туғанға деп тұр, баста сіз екі қолыңыз жайып шыға келесіз ба? Жоқ. Тек есер би. Мен күйіп қалдым, мен бір жерім түсіп қалды. Ойылып кетейін деп тұрмын, жанып жатыр мен. Деген адамдардың қана секіруі ғана. Бір ғалым кісі көшеден келе жатса, көшенің ортасында жігіттер тұрып ап, қақ-қақ күліп жатыр дейді. Айғайлап күліп тұр дейді, аха-ха деп. Сонда жүгіріп барып ана кісі. Сөйтіп, жымиып қарап, жәннатқа кіретін болдыңыздар ма депті. Сөйтсе, жоқ, жоқ депті. Онда дозақтан құтылған шығарсыздар депті. Сөйтсе, жоқ десе, онда неге күлдіңіз деген екен. Есер да, есер. Ертеңін ойламайтын. Есерлік болады. Ал біздің қазақ халқының қыздары баяғыдан ұзын киген. Бұл дәстүрімізді алып келе алмай жатырмыз. Не бір осы теледидарға шығып, атын оқсаңыз, тіліңіз жаңылып қалатын, ана жерде атқарып тастаған доктор, наук, профессор, бір нәрсе жаңалдегі, ана жерде үйтіп тастаған, мына жердегі мүше, ана жердегі жаңалдегі ақсақал, мына жерде тіреп тұр, ана жерді сұрап, ана оғып таусамай өшіп қалады анау. Сол кісілердің өзі біз қазекең біз үйтуіміз керек десе, үйінде әйелдер жалаң күт жүреді. Қыздары кіндігін ашып тылт иған шалбар киеді, папа қойшы деп. Сол кісілер міне елге ақыл айтады. Көпшілігі арабта сөз бар, ля танха ан хулуқин ва таатия мисля. Өзің істеген істі жұрттан қайтармай ақ қой дейді. Ана көкелеріміз бар ғой, өзі бұрқырап паровоз болып тұрады, бала сигарет шексең құлағыңды үземін дейді.
Немесе өзі зорға шайқатылып тұрады, бала, мен сияқты жүрме дейді. Өзі сабақ болып тұр да. Ойласаңыз, халықта не деген ағаттықтар көп. Бірақ айта-айта жауыр болған әңгіме ғой. Қазақтың ибасы. Білесіз ба, халықта сөз бар, әйелдің ұяты шешінгенге дейін дейді. Иә, әйелдің ұяты шешінгенге дейін дейді. Ал қазір көшеде шешініп жүр әйелдер. Күн қайнаған сайын жайнай береді. Алла Тағаланың табиғаты жапырақтар оралған сайын олар шешіне береді. Таң қаласыз, гүл жайнап өзінің сұлулығын жапырақпенен берсе, адамда киім көркі шүберек дейді. Қазір ол мақал жоқ, ол мақалдың терісі бар. Адам жалаңаш болса, сол көркі. Соған кетіп бара жатыр. Жігіттеріміз жартылай жалаңаш жүреді ғой. Мынадай ғана белі мықшиған шалбар кет. Намаз оқығанда артына қарағыңыз келмейді. Соған ұялмайды ол. Әурет жер ашық шашық күйінде сәждеде жатады. Әйелдерімізге айтатынымыз халайық. Пайғамбарымыз айтқан, Дәйюс деген адам бар. Ол жәннат түгіл, жәннаттың исін искемейді десе, «Я Расулла, ол Дәйюс деген кім?» депті. Бізде халықта, «Ой, Дәйюс» деп әзілдейміз ғой. А Дәйюс дегеннің мағынасы негізі ше, сөз-бе-сөз мағынасы теке деген сөз. Орыстарда да әдемі келеді, ана әйелін жүргізіп қойған адамды теке дейді. Немесе ана мүйіз қойып беріпті ғой саған дейді. Дәл осы сөз бар. Пайғамбарымыз айтады, егер бір еркек өзінің әйелін, не қыздарын жат еркектің алдына салып қойса, тайраңдатып, әурет жерін ашқызып, ұят жерін көрсетіп, жәннат түгіл жәннатын есін ескемейді, соған риза болса. Әйел деген бұл біздің ең қымбатымыз, асылымыз. Біз ол кісіні әйелді құрметтегеніміз сонша, оны мектеп дейміз, оны отан дейміз. Егер сол әйел бұзылса, баланың бәрі бұзылады. Нұх пайғамбардың әйелі кәпір болды, сол үшін бір баласы кәпір болды. Әйел түзелсе, балалардың бәрі түзеледі. Имам Маликтің анасы тақуа еді, мешітке алып келіп, балам үстіне шапан кигізіп қойған 4 жасар бала дейді. Белін буып қояды, әдемі сәлде кигізіп қойып, балам мешітке кір. Ана мешітте отырсаң, пәлендей деген адам отыр. Сол кісінің жанына адамдар алқа-алқа боп домаланып, оранып отырады. Сол алқаға жақынырақ отыр. Әлімінен бұрын әдебін үйренші деген екен. Қараңыз, сол ана ғой ол кісіні Имам Малик дегенде ислам әлемі дүр сілкінетін ат қалдырған сол ананың еңбегі. Ең әуелі Алланыкі болса, содан қалса сол ана, соны имам қылып, соны аяққа тұрғызған. Қараңызшы, пайғамбарымыздың заманында бір кісі өзінің балаларына айтады дейді. Сендер туылмай тұрып та, туылғаннан кейін де жақсылық жасадым ғой депті. Сонда ұлдар айтыпты, әке, біз туылғаннан кейін жақсылығымызды білеміз, бірақ туылмай тұрып қандай жақсылық десе, мен сендерге жақсы ана таңдадым депті. Жақсы ана таңдадым. Сіз өзіңіз ойлаңызшы. Мына кісі ана дегенде соған лайықты болатын болу керек қой ол адам. Бүкіл ибада, бүкіл мінезде содан қалатын болу керек. Сол үшін ғой, халқымыз жырласа, әйелді жырлайтын, сұлулықтың бейнесін келтіретін әйел. Сол үшін емес па? Хор қыздарын сөйлеттегенде жұрт есінен танып құлайтын. Ал білесіз ба, сол хор қыздарын сөйлеттейді, сонда бір кісі сұрайды. Ал басқа мұсылман намазған әйелдер қандай болады десе, жауап беріпті. Хор қыздары бұлар қызметшілер. Ал сол қызметшілердің қожайыны сол намазған Аллаған сүйген әйел болады. Қызметшілері сонша адам айтқысы сұлу болса,
sonun kojayındarına tel jok koy degen eken. Olardın kojayındarına, kojayındarının janında әлгі хор қыздары көрінбей қалады. Күннің жанында жаққан шырақ сияқты болады. Ойлаңызшы, сондай дәрежеге жету үшін қиындау нәрсе. Әйел деген өте қатты сыналатын адам. Пайғамбарымыздың бұйрықтарында ер адамға сегіз жәннаттың қалағанына кір деген сөз жоқ. Бірақ әйелге сондай айтылады. Егер бір әйел Алланың ризалығын тапса, және өзінің жұбының, Алла қосқан жұбайының ризалығын тапса, Алла оны қияметте тұрып, сегіз жәннаттың есігін айқара ашып, қалағаныңнан кірші дейді екен. Ойлаңызшы, қалағаныңнан кір дейді. Ал соған лайықты болатын ана болу керек қой. Тайраңдап, аузында сигарет, бұғау сөз, арақ шараптан да есесі бар. Ондай адамнан өзі құдай сақтасын. Сондықтан халайық, қыз өсірсеңіз, қырық үйден тыю болсын. Ибал өсіріңіз. Ұзын киім киіп, ер кісіге тік қарамайтын, жат ердің алдын кеспейтін, өз жолын өзі біліп, сөз сөйлегенде басқа адаммен тек керекті сөзін сөйлейтін адам тәрбиелеңіз. Соңында айтатынымыз, біздің осы халқымызда мынадай бір сөздер бар. Абай атамыз айтат, білесіз ба? Кейбір мақалдар біздің қазекең шығарады, бірақ сол мақалдар керек емес нәрсе дейді. Ал кейбір халық, мысалы халық мақалдарды өзіне бұрмалап шығарады. Сол бұрмаланып, мағынасы теріске бұрылып кеткен мақалдардың біреуі осы еді. Өлі риза болмай, тірі баймайды деген сөз. Оны тура мағынада түсінеді. Кейбір бауырларымыз хадисті тура мағынада түсінеді ғой. Дәл осылайша тура мағынада түсінеді кейбіреулер. Өлі риза болмай, дейді да өлінің ризалығын іздейді. Алланың ризалығын емес. Сосын мен байысам дейді. Ал бірақ бұның мағынасы басқада жатыр. Өлі риза болмай, яғни сіз тарихыңызды жақсылап үйренбей, тірі баймайды әрмен қарай, жақсылыққа жетпейсіз дейді. Тарихсыз ел болмайды. Тарихын білмеген жұрт, ертеңі жоқ жұрт. Тарихын сыйламайтын жұрт, ертеңінен үмітсіз болған жұрт. Сол үшін өлі риза болмай, яғни өтіп кеткен тарихты дұрыстап аяққа тұрғызып, сол жақтағы қателікті мұнда жасамайтын етіп, сол жақтағы жақсылықтарды алып, жамандықтарды өшіріп алмай, армен қарай жүре алмаймыз. Сөздің соңында жинай келе айтатынымыз, әрбір семьяда ұл қыз өсіріп отырық. Біреуіміз әкеміз, біреуіміз ағамыз, біреуіміз атамыз. Халайық, семьяңыз мұсылман семьясы жәннатқа ұқсасын. Жәннатта боғауыз болмайды. Жәннатта сөз таситын ғайбат сөздер болмайды. Жәннатта бір-бірін балағаттап лағнет сөздер, күнә істер болмайды екен. Мұсылманның семьясы да сондай болғай. Сонда иншалла өзіңіздің берген тәрбиеңізден еш қашан жамандық көрмей, кілең ұл қыздарыңыздың рәтін көретін, сол кісілердің арасында жүріп, екі жүзіңіз тісіңіз ақ сиіп, күліп тұрып, Аллаға ризашылығыңыз, өмір бақи қарызыңызды айтып өтетін адам боласыз. Ал егер балаңызға қарамай, өзім болсам, өзім толсам деп ойлап өтіп кетсеңіз, көшеден тәрбие алған бала сізге жақсылық алып келмейді, соны ұмытпасаңыз. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфируха ва атубу илайк. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха الملك القدوس الله أكبر يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا ربي رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلوات الله عليه وسلامه نبي ورسوله يا اللهم بلبت بالميدك
Ülken de, kişi de barlık günahlarımızdı keşirgeysin. Ya Allah'ım, bizge, bizden atanamızga bergen, yendi beretin, burun bergen, nemese biz biletin, bilmeytin, ülken de, kişi de barlık, barlık nesibelerine, rızıktarına, özüne şükür aytuşulardan ete gör, şükür ettik. Ya Allah'ım, dertlerimiz, nauqastarımız bolsa, dert görgen adamlar bolsa, sırqat adamlar bolsa, ya Allah'ım, solarga şipa bere gör. İslam'a kuat, musulmandarga birlik ber. Kimde kim bizdin elimizge, musulmandarga bir jamandığı oylasa, öz jamandığı, öz aylası, öz basına bolsın. Ya Allah'ım, elimizge tınıştık, halkımızga imandılık, isterimizge bereke ber. Bizde, bizden kalgan urpaqtı namazgan adamlardan kılgaysın. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin fil awwalin ve salli alayhi ve sellim tasliman kathira fil ahirin ve salli ve salatan ve selaman ala fil malayil a'la ila yevmiddin ve sellim tasliman kathira adada ma ahata bihi ilmuk ve khatta bihi kalamuk ve ahsahu kitabuk ve ardallahum an sadatina Abi Bakrin ve Umar ve Uthman ve Aliye ve anis sahabati ve anit tabi'in ve tabi'inhim bi ihsanin ila yevmiddin ve sellim tasliman kathira.